Менің 1989 жылы 8-ші сынып бітірген бір сабақтасым болып еді. Жарықтық менің есімде өзінің бір елден ерек қылығымен қалған болатын. Әрине, біз сол кезде бір класта 60 баладан 4 класс оқыдық. Кейін санымызды азайтып 6 класқа бөліп оқытқан болатын. Сол жігіт, сол көп сабақтасымыздың ішінде менде миымда әлі ұмытылмай келе жатыр. Себебі 8-ші сыныпты бітіреміз. Біреулер жоғары техникумға, орта техникумға емтихан тапсырады. Біреулер білімді тереңдетіп аламын деп орта мектеп оқуға кетеді. Сол 8-ші жылдықты бітіретін емтихан, яғни Қытайдың оқу ағарту жүйесі бойынша орталау мектепті бітіру емтиханы кезінде ол жігіт барлық емтиханға тек аты-жөнін жазады да, барлық сұрақтарға бірде бір жауап берместен атын жазады да, жарты сағат уақыт толған сәтте класстан адымдай басып шығып кетеді. Ол кездегі жүрісінің өзі қандай керемет десеңші. Бейне жаңағы айқасқа шығып бара жатқан бір алып балуандар сияқты ма, сондай бір көкірегін оққа түсірген қайсар батырларды елестеткендей боп, өзінің сондай бір керемет сезініп, сондай бір ар жағында мақтаныш және күлімсіреу бар, сондай бір сезіммен класстан аттап шығатын. Ал ол жігіттің айналасында да оның бұл ісін теңдесі жоқ батырлыққа балап, әлгіге сілекейі шұбыра қарап тұрған қаншама жора жолдастар болатын еді. Негізі ол жігіт тым ақымақ жігіт емес еді, сабағы да тым нашар емес еді. Бұл жігітті менің айтқандағы мақсатым, қазіргі біздің қоғамдағы кейбір өздерін тақуа сезінетін, діндер сезінетін, ал басқа жұрт оны секта деп сезінетін, ал кейбірлері өзін жәннәттің кіру билетін әлдеқашан қолына алып алғандай сезінетін, өзін мұсылман, өзгенің бәрін кәфір дейтін, немесе Құдай тағала оны адамдарды кәфір, мұсылман немесе жәннәті тозақы деп айыратын арнайы кадрлық қызметке бөліп қойғандай сезінетін бір пақырлар бар. Мен оларды пақырлар деймін. Бұл кісілер осы біз көтерген Қытайдағы қазақ тақырыбы мәселесінде ту баста бізге қарсы тұрды. Олардың ішінде жаңағы ресми палто киген де бар, ресми палто кимеген де бар. Жаңағы статусы бары да бар, статусы жоқ да бар. Алды 20 жыл осы өзінің жаңағы Құранын оқып, сол арқылы жанын бағып келе жатқан да бар. Анау Египетінде, Мекке, Мединенде, Түркияныда шарлап оқып келген де бар. Мен олардың кейбірін ашамайды жуудың жеті түрлі тәсілін үйрену үшін 7 жыл араб елінде оқып келген сорлылар деп мазақтайтыным. Бұл пақырлар осы Қытайдағы қазақ мәселесін көтеріп жүргелі қаншама жыл болды, бір рет ашық дұға жасаңызшы дегенде дұға жасамаған адамдар. Осы адамдар қиналып жатыр, әйелдер күйеуінен тірідей айырылып, тірі жесірге айналып жатыр. Балалар, сәбилер ата-аналарынан тірідей айырылып, тірі жетімге айналып жатыр. Жан бағысы мынау. Ал адам өлі тірісін білмей қиналып жатқан қанша, қаншама молдалар түрмеде өлтіріліп жатыр. Қаншама адамды ұрып өлтіріп, ішкі ағзасы жоқ, өздері жаңағы пластикке орап, сыртын кәдімгідей өтірік кебін деп алып кеп көмдіріп жатыр. Оны жерлейтін кезде туысқандары жаңағы пластикті жаңа қолдарында қайшымен жыртып, ішкі ағзаларының бәрі жоқ екенін, қан жоса болғанын олар байқап жатыр. Осындай сұмдық қаншама фактілер бар. Жарияланған және жарияланбаған сұмдық фактілерде қисап жоқ. Қаншама зорланған қыз, қор болған әйел. Оның барлығын айтсақ шаша қарады. Таңды таңғы жалғау болады. Біз бұл жерді жырлағалы міне 4-ші жыл. Ал сол кезде сол аталмыш жәннәттің кілтін алып алғандар, жәннәттің билетін алып алғандар, сол пақырлар бір дұға жасауға жарамайды. Және бастапқы жылдары бізді арандатушы сабыр қылайық,
Алла сабырлылармен бірге деп кілең бір өздеріне қолайлы хадистерді жаттап алып біздің жүйкемізге тиіп бізге ашық немесе жасырын қарсы тұратын ол пақырлар. Өздерінің ынжықтықтары мен мұнапиқтықтарын, екіжүзділіктерін сол сияқты бір өтірік жаттанды хадистері арқылы терістегісі келетін олар. Олар қолынан бір жетім әйелдің жаңа мұқтажын шешіп, бір жесір баланы біз асырайықшы, бізге соның атын бер, списігін бер, тізімдігін бер деп бір мәрте сұраған сондай сектанттарды көрсем көзім шықсын. Керісінше бір сектанттар бізге жаңағы ата-анасыз қалған жас қыздар болса, оқуын төлей алмаған студент қыздар болса, тоқалдық қалсақ қайтеді деп былтыр бір 20-30 сектант шығып, әлгілердің бәрінің езуін тіліп қуып шыққан болатынбыз. Оның бәрі шындық, бізде аудио жазбалары жазулы тұр. Ал біздің үндеуімізбен қаншама адамдар жұмада немесе басқа діни қасиетті күндерде дұға жасайықшы деп барғанда сол кісілер не деп қайтарғанын біздің қолымызда толық аудио деректер бар. Дұға қылайық, сабыр қылайық. Ал тіпті бір әулие білгіштер ол жақтың қазағы өзі кінәлі деп кінәнің бәрін артып қойыпты. Ал тағы бір әулие сымақтар Алла Тағаланың жаңағы Лаухул Махфузын күні бұрын оқып алған құсап, кейгіз кітапты оқып алған құсап, бұл жарықтықтар олардың тағдырына үкім айтып кетіпті. Енді ең бір жүйкеге тиетіні қайсы дейсің ғой? Олар енді соңғы жылдары бүкіл шындық айдай әлемге әшкере болып, бүкіл адамзат баласы бұл мәселені біліп, көріп, енді ешкім бізді арандатушы, провокатор, тыныштықты бүлдіруші деп айыптай алмайтын болған кезде барып, жаңағы жарықтықтар бізді көргенде, не жаңағы нәзірлерде, тойларда тұра қашып, бізді көрмегенсіп қашып жоғалады. Енді қашып жоғалуға мүмкіндігі болмаған кезде секе істеріңізге сәттілік дұғадамыз деп қояды. Мен қаншауын атаңның басы дұғада бол деп айтам. Неге? Алла Тағала бізді бұл дүниеге сынаққа жіберді. Емтиханға жіберді. Алла Тағала ол шексіз ілім иесі, шексіз ғылым иесі, ол жаратушы. Ол бізді адам атаның белінен шығарып алған, куәлік бергізген кездің өзінде ол біздің жәннәті тозақылығымызды біледі. Ол біз анамыздың денесінде, ішінде жатқан кездің өзінде періштелердің сұрауы бойынша бақытты бола ма, бақытсыз бола ма, жәннәті бола ма, тозақы бола ма, қанша ғұмыр кешеді, соның бәрін тағдыр маңдайымызға жазып қойған. Тағдырға сеніп иман келтіру мұсылманның парызының біреуісі. Ендіше тағдырға инанып иман келтірсек, ендіше біз осыған сенсек, онда ол кісілердікі не? Олар айтады, Аллаға тапсырдық дейді. Аллаға тапсырдық дейді. Бірдеңені айтсаң, Алла білуші, Аллаху әлім деп есіңді жаңа қысқасы мысыңды құртады. Езіңді сөйтіп тіледі. Алла білуші дейді. Ей, Алла білуші ғой. Алланы теріс, бұны анау Алланы теріс дейтін кәфірлерге, мүртәттарға айт, Алла білуші деп. Аллаға тапсырдық дейді кез келген мәселен. Өзенде бір жаңағы жас бала ағып бара жатыр мысалы. Сен секіріп түссең, жаңа беліңнен ғана келетін су. Жас бала ағып бара жатыр, шырылдап құтқарыңдар деп. Есі шығып. Ал сен отырсың Аллаға тапсырдық деп. Сонда Алла келіп ана өзендегі баланы құтқара ма? Жоқ, Алла құдіретімен бір салды ағысып кеп баланы ұстатып қала ма? Сенің борышың ғой, парызың ғой, сен қарғып сөйле қалмайсың. Беліңнен келетін ғана өзен. Аттап түстағы ала сал баланы. Қолыңа сырық ал, құрық ал. Шылбыр алсаң да баланы ұстап қаласың. Ал сен отырсың. Жаңағы өзенге еңкеп, құманыңмен жаңағы су алып, жаңағы ашамайыңды жуып, 7 жыл үйренген 7 түрлі тәсіліңмен ашамайыңды жуып, жаңағы субханака ва бихамдика деп шұбыртып, бірдеңкеңді бастап оқып, Алла Тағалаға жалбарынып, жаңағы өзенде ағып бара жатқан баланы құтқарышы деп жалбарынып отырсың. Немесе сен қалтырдың түнде бір ұйықтап тұрып, тахажжудта тіленші деп. Сен түнде бір ұйықтап, одан тахажжудта тілегенше жаңағы бала баратын жеріне барып болады ғой. Сен оны ол дүниеден, барзақ әлемінен қайтарып үлгермейсің ғой сен. Біздегі қазіргі бейшара сорлылардың қылығы сол. Дұғада болайық дейді. Ана өзенде бала ағып бара жатыр тіпті. Белінен емес, тобығынан келетін өзен. Бірақ бала үшін жанын алуға жеткілікті ғой сол өзеннің өзі.
Жа дұғада болайық дейді де көзін жұмып алады. Көзін жұмып таспиғын тартып отырады. Жа Субханаллах, Субханаллах, Алхамдулилла, Аллаху акбар деп таспиғын бірденге миллион мәрте тартып, жаңа өзінде шыңғырып бақырып атқан баланы құтқармайды де. Міне біздің аталмыш жаңа жәннаттың кіру билетін алып алған пақырлардың сиқосы болып тұр. Дұғада болайық дейді. Солардың сол дұғасы қабыл болады деп ойлайсыңдар ма? Мен өз басым ойлаймын, ондай дұға қабыл болмайды. Себебі дінді біз де білеміз. Қарекет бірінші. Біріншісі қарекет ол. Сен егін екпей, жер жыртпай, бидай сеппей, оның нақ себетін кезінде сеппей, аспаннан Құдайдан, ой Алла Тағала маған жаңағы ұн бер, піскен нан бер, сібе жейді. Ура, ыстық піскен нан бер деп сен сұрағалы отырсың ғой. Қатын алмай, оған жуыспай тұрып, бала тілеген жындысың сен былайша айтқанда. Біздегі бейшара сорлылардың қылығы сол. Дұғада болайық деп қояды. Жаңағы менің сабақтасым сияқты. Ол емтиханды ешқандай жауапсыз беруді бір батырлық дейді де. А біздегілер өзінің бұл дүниеге сынаққа келгенін ұмытып қалған. Сынақ оған емес сияқты. Сынаққа келгенін ұмытып қалған. Алла білуші ол, бәрін білуші. А олар осы сынаққа келгенін ұмытып, Аллаға тапсырайық дейді. Ол деген сөз сен емтиханды мұғалім емтихан сұрауын шығарып, оны қағазға жазып, саған беріп, енді осыған жауап бер деп отыр. Мұғалім оның жауабының бәрін біледі. Сол емтиханды шығарушы, сол сондай сұрақтарды қоюшы сол мұғалім. Енді саған жауап бер деп отыр. Ал сен жынды құсап, емтихан қағазын мұғалім білуші, ұстаз бәрін білуші, ұстазға тапсырайық деп қағазды ұстаздың өзіне аппақ қып тапсырайын деп тұрсың ба? Сол емтиханның қағазын сен жазу керексің, шимайлау керексің, алған біліміңді көрсету керексің. Бізді Құдай Тағала бұл дүниеге сынаққа жібердім дейді. Сынақ деген емтихан. Сол сынақтан сүрінбей, балды дұрыс жиғаның жәннатқа кетесің де, балды дұрыс жимаған тозаққа кетесің дейді. Бітті. Қайталай емтихан жоқ дейді әуелі. Ал не дейсің? Бір-ақ рет беретін емтихан дейді. Ол жерде жаңағы 5000 беріп 5 қойғызатын, 4000 беріп 4 қойғызатын қазақстандық жүйе жоқ Құдай Тағаланың дәргейінде. Таныс біліс нағашы, әке, көке, ректормен таныстық. Ол ештеңе жүрмейді. Ана ақындарымыз періштем, періштем деп мың түрлі қыз өзінің сүйген қыздарын періштем дегенмен ол жақтағы періштелердің ішінде мейірімдісі де Алла Тағала жүрегіне мейірімді алып қойған жауыз періштелер де бар. Тозақы, тозақтағы қызметші періштелерді не дейсің? Ал сонда біздегі жаңағылар айтады, Аллаққа тапсырайық деп қойды. Ой, Аллаққа тапсырма, Аллах сені емтихан тапсыр деді. Сен жаңағы емтиханның қағазын мұғалімнің өзіне аппақ қылып тапсырған жынды сабақтасың сияқты болдың ғой. Сон мен сабақтасым емтиханның бәрін аппақ тапсырған сол жылы. Сөйтіп батыр герой атанған, аңызға айналған. А біздегілердің бәрі тура сол. Аллаға тапсырдық, секе біз дұғадамыз деп қояды. Біз дұғадамыз деп қояды. Ей айналайын, қарекет керек қой, ей. Сен арабша біліп тұрсың. Аш арабша Facebook-ты, Twitter-ды. Жаз, аудар біздегі фактілердің бәрін. Жаңағы өзің білетін алақа, мәлақа арабшаңның бәрін іске қос. Толық білмесең жаңа үйрен сөздіктен ізде, біреуге айтып жүріп, ұмдап жүріп, жеткізіп, одан әдемі грамот не қып аудартқызып алып, сол арабтың Facebook, Twitter-ін, Instagram-ын жандыр, өрте. Сол сенің қолыңнан келеді ғой. Ау отырып алып елге хадисті айтқан кезде біз атында білмейтін, тілімізде келмейтін бәленбай арабтың атын айтып, аңыздарды айтып, ақ көк деп мидаштықанда алдыға жан салмайсыңдар. Ал осындай нақтылық әрекетке келгенде не ғып істемейсіңдер? Ал ел жұрттан жаңағы бір, ей мынау жетім екен, мынау жесір екен, осыған көмектесейікші деп бір көмектескендерің болды ма? Мына баланың әке шешесі қамалып қапты, өзі мұнда оқитынға ақшасы да жоқ, киімге ақшасы жоқ, қыстық киімі жоқ. Бізге соның бір списігін беріңдерші, тізімдігін деген біреуің болдыңдар ма? Анау қыста дірілдеп аяқ киімі жоқ, қыстық жылы киімдері жоқ, дірілдеп отырған балаға жоқ, түнде тұрып ап, жылы үйлеріңде ып-ыстық шелпектеріңді жеп, қазық арталарыңды асап, дұға жасап жатсыңдар ма? Алдыңа бір бала барды дейік, әке шешесі Қытайда қамалып қалған. Өзі жаңағы
Башпай жылтың-жылтың еткен, өзі жұпыны күздік киіммен жүр қақаған қыста. Сен тұрсың алты жаңағы не қымбат тондарыңды киіп ап, шекең терлеп, қазғартаңда асап отырсың, чырт түкіріп, кекіріп, сасық кекіріп. Отырсың ба сен сонда? Дұғада болайын балам. Сен тоңып дірілдеп жүре бер, мен дұғада болайын дейсің ба сонда сен? Аллаға тапсырдық деген не сөз? Осы біздегі көп кісілердің сөйтіп Аллаға тапсырдық. Алла риза болсын. Алла айтсын, Алла бүйтсін деген сөздерін естігенде бар ғой, сөздің шын қанын қайнап кетеді, қанын қайнап кетеді. Әй, ол дұға керек қой, мен дұға жасама демеймін, дұға керек, дұға жақсы, дұға керемет, мұсылманның қорғаны дұға, дұғаның хикметі шексіз. Әй, бірақ қарекет керек қой, қарекет. Бір ұйымдасу керек, діндарларға айту керек. Мешіттерді айту керексің, айналаға жамағат болғанда анау мынау жағдайда айту керексің, келу керексің, кім қиналып жатыр бізге айтшы, бізде көмектесейік деу керексің. Сенің қылығың дұғада болайық деген қылығың жаңа қайыр тілеп, башпай жылтылдап барған балаға сенің мүмкіндігің бар, сенің балаңның жаңа 100 ескі киімінің біреуін берсең де анау со жылы қыстан шығады. Сен бермейсің, сен ерініп тұрсың, сенің жүрегің кірлеген, әбден татпасқан, сен уже өзіңді жәннаттық сезініп қойған адамсың. Сен жаңа мына дүниенің сынақтары сұрауы болады дегенді ұмытып қалған адамсың. Сондықтан жаңағы сасық кекіріп, бол балам дұғада болайық, сен дірілдеп жүре тұр дейсің. Болмаса сен осы біз түсіріп жатқан клиптерді, біз жасап жатқан видеоларды сен көрмедің ба сонда, естімедің ба? Жоқ. Ол дүниеде Құдайдың алдына барғанда сұралмаймын дейсің бе? Жоқ, тағы бір фәтуаларың бар ма? Мен бұл тақырыптан сұралмаймын, мен сол дінімнен, уағыз айтқанымнан ғана сұраламын дейтін бір керемет фәтуаларың бар ма? Мен ондай деп ойламаймын. Егер сен осыны біліп тұрып, өз бауырың, қандасың, қазағың, қара көзің, әрбірден кейін осындай қазағын өстіп қиналып жатқан кезде сол дұғада болайық деп қана секе дұғадамыз тілектеспіз деп кезіккенде сөйтіп сырғақтап жылтақтап қашып кеткен үшін Құдайдың алдында сұралмаймын деп ойлайсың ба? Мүмкін емес, сұраласыңдар. Сұраласыңдар. Егер сендерді сол сырғақтықтарыңнан, қашқалақтағандықтарыңнан, қолдарыңнан келіп тұрса да көмек жасамағандықтарыңнан егер сұрамаса, онда Құдайдың әділеттілігі қайда? Онда Құдайды шексіз әділетті деп, уәли деп айтатынымыз қайда? Құдай шексіз әділетті, шексіз әділет иесі. Ендеше сол шексіз әділетті Құдай сенің жүрегіндегі мұнапиқтықты, қорқақтықты, екі жүзділікті біледі. Себебі ол шексіз ғылым иесі, ол алым, ол шексіз ғылымның иесі, ол уәли әділетті. Және ол қауи, және ол мұнтақим, және ол қахар, сендер соны ұмытпаңдар. Сендер сол Аллахтың сипаттарын жақсы біліп тұрып, тағы сол Аллахтың өзін алдағыларың келеді. Әй, адамды алдарсың, халықты алдарсың, патшаны да алдарсың. Бірақ Алланы алдай алмайсың ғой. Ол көрінекінде, көмескінде білуші ғой. Сондықтан мына Қытайдағы қазақ тақырыбын көтеріп жүрген біздерге дұғадамыз деген сөзді айтпаңдаршы. Дұғадамыз деген сөзді айтпаңдар. Жүкеге тиеді. Мен бұл жерде дұғаға қарсы емеспін. Мен бұл жерде діндерлерге қарсы емеспін. Мен өзім де діндермін. Мен де дұға жасаймын. Мен де тахажудқа тұрамын. Мен де нәпілдерімді көбейтуге тырысамын. Бірақ мен қарекеттің иесімін. Бірақ сол қарекеттің иесі бола тұрып мен шаршаймын, шамам жетпейді, күшім жетпейді. Біз азбыз, бізге көптік керек. Анау жылаған, зарлаған адамдарды көріп, біріне көмектесек, екіншісіне көмектесе алмай, біріне тиын берсек, екіншісіне киім бере алмай, бірінің жаңа қыстық үйін төлесек, квартирасын, екіншісінің баласына киім әпере алмай, біріне жұмыс тауып берсек, екіншісіне жұмыс тауып бере алмай қиналып жатырмыз. Әсіресе күйеулері қамалқап, шиеттей жас балаларменен отырған әйелдер. Ал біздің қарны тоқ, жеті шелпек, нәзір, қырқы жылдық астарда қазы қартаны шайнап жүрген біздің аталмыш жәннәттің кілтін алып алған пақырлардың қылығаны ол. Бір қазын аз же, бір барған дастарқаныңнан тіпті
тамақ алып қайт әуелі. Сол ыстық тамағыңды алып кел бізге. Біз сол сен алып келген жаңағы 200 грамм ба 300 грамм қазыны біз аз екен демейміз. Соны біз бір жігіттен жаңағы күйеу қамалып, қазының не екенін, еттің не екенін ұмытып қалған, қарашай ішіп, қарананға ғана күні қарап қалған әйелдерге беріп жібереміз. Ол оған бір рет ыстық тамақ. Сен ана мес қарныңды қампайтып, соны жеп мәз боп отырған кезде аш отырған қарындастарының бар екенін ұмытып қалма. Алла әділетті деп сенсең, Алла сенің осы өзің тоқ отырып, өзгенің аш отырған кезінде оларды ұмытқаның үшін сені сұрақ қалады. Алла әділетті. Мен Алланың әділетті және қаһарлы екендігіне, қауи және мұнтақим екендігіне сенемін. Сондықтан Алладан қорқамын. Мен Алланың мейірімі, шексіз мейірімі деп оның қаһарын ұмытып қалушыларды жек көремін. Алла шексіз мейірім иесі, кімде кім жәннатқа кірсе, ол оның амалынан, жақсылығынан жәннатқа кірмейді, Аллахтың мейірімділігінен кіреді дейді. Мен соған сенемін, бірақ Аллахтың қаһарлы екенін де білемін. Кімде кім тозаққа кірсе, ол Аллахтың әділдігінен кіреді дейді. Мен Алланың әділ екеніне де сенемін, шексіз сенемін. Ендеше сол шексіз әділ Алла сенің жүрегіңдегі мұнапиқты да білуші. Егер сенің жүрегіңде қандай да бір жасырындық, қандай да бір екі жүзділік шамаң келе тұрып көмек бермесең, біліп тұрып білмегенсісең, жаңағы жұмыстың ауырынан қашып, бәлесінен, әуресінен қашып, өзіңше сол дұға жасадым, тәхажжүд оқыдым деп осы Қытайда қазақ тақырыбынан қашсаң, ендеше ол дүниеде Аллахтың алдында есеп берсек бір-бірімізге. Біздің жағамыз бірінші кезекте мәңгі бақи, сол қазақтардың басына ауыр күнді салған сол зұлмат кәфір мүртәттердің қолында. Екінші кезекте соның бәрін біліп тұрып, мұсылман болып тұрып, елдің жұрттың алдында уағыз айтып жүріп, елдің жұрттың алдында діндар пірәдар болып көрініп жүріп, бірақ сол халықтың мұңын мұқтажын өздерің бел шешіп кіріспеген, қол салмаған, тек сырттан аутсайдер болып әшейін көруші, тамашалаушы болып дұғадамыз, түнде тахажжүд оқып жатырмыз деп сөйтіп қана қашып құтылған сырғақпай, сендердің жағаларыңда біздің қолымыз кетеді. Алла сонысымен әділетті. Артық кессем айыпқа бұйырмаңыздар. Бір ғана тілегім. Ей пірадар діндарлар, Алла бәрін білуші, Алладан қорқыңдар. Сен анау өзіңде 3-4 артық киімің болса, ана жетім жесірге біреуін бер. Балаңның 3-4 артық киімі болса, ана әкелері қамалып қалған тірі жетімдерге бер. Әй, сен таксимен жүріп, қымбат көлік мініп, сасық кекіріп жүрген кезде, ана бензинге кететін 10,000 теңгеңді әкеп, ана жұмыссыз отырған әйелдерге бер, себебі олардың күйеулері қамалуда, түрмеде отыр. Ана аш жалаңаш Қытайдан қорлық көріп жатқан қазақтардың осында қараусыз қалған әйелдер мен баладарына көмектес. Асыра соларды. Ізде жамағатыңның ішінде біреудің артық үйі бар шығар, соларға квартира қып берсін. Жамағатыңның ішінде біреудің бір цехтары ма, жұмыс орындары ма, наубайханасы ма, нан пісіретін, киім тігетін жері ма, тіпті біреудің мүмкін қандай да бір үйіндегі еден жуатын қызметін ба, айт, сол әйелдер барып істесін. Олардың көбі шет қиыр ауылдарда тұрады, 10,000 теңгеге үй жалдап тұрады кейбіреусі. Соларға сендер мойындарың алыңдар, біреуін етін апарыңдар, айына 2 келі ет бер біреуің. Ана қонаққа барған жерде бір пакетке салып ал ана еттің бір, кем дегенде бір келе етті. Себебі сені ешкім кінәламайды. Сен сөйтіп ыстық ет болса да соларға апарып бер. Сен сол үшін жәннатқа кіріп кетуің бек мүмкін. Ал біліп тұрып, көріп тұрып, немқұрайдылықпен, селқостықпен және ана пәленше көтеріп жатыр ғой, сол жеткізеді деп ойлағаның үшін, сенімен бұл істің қатысы жоқ деп ойлағаның үшін, бейне біреу оны патенттеп жалғыз өз мойнына алып алғандай, сен бұл істен сұра алмайтындай болғаның үшін, Аллаға әділетті болғанда сен де тозақта шырылдап өртеніп кетпе. Аллахтың қаһарынан қорқ, Аллахтың әділеттілігінен қорқ. Артық айтсам кешіріңіздер діндарлар, мен Алладан қорықпайтын, Алланың бірлігін, барлығын, пәктігін, хақтығын білмейтін, түйсінбейтіндерге өкпе айтпаймын ешқашан. Аллахтың бірлігін, барлығын, пәктігін, хақтығын біліп тұрып, оны тек ауызда айтып, жүректеріне бекітпеген сендерге ренжимін.
жақсы көргенімнен, сендерді бауыр дегенімнен, жәннатта бірге осы өткен кездегі игі істерімізді еске алып отырайық деп сендерді жақсы көргендігімнен жәннаты амалға шақырып отырмын. Артық десем айыпқа бұйырмаңыздар. Жәннатта жүздесуге несіп қылсын баршамызды.